Үрей. Жазыңыз, деді Бауыржан момышылы. Бірінші тарау. Үрей. Ол сәл ойланып, сөзін жалғастырды. Панфиловшылар ешбір үрейленбестен алғашқа ұрсысқа ұмтылды. Сіздіңше қалай? Сәтті бастау ма? Білмедім дедім мен, сенімсіз дегенмен. Бұлайша әдебиет ефрейторлары жазады. Деді ол қатқыл түрде. Сіз осында келгелі бері, мен өзіңізді әдейілеп 2-3 күн мина жарылып, оқ зуылдап жатқан жерлерге апаруды бұйырдым. Ондағы ойым, сіздің үрейді сезінуіңізді қалап едім. Мойындамасаңыз да болады. Айтпағыңызды да білемін. Сізге қорқынышты жеңуге тура келгені анық. Сонда сіз бен шығармашылық істер қатар жүрген жолдарыңыз неліктен соғысып жүрген өзімізді емес, қайдағы бір ерекше құдіретті адамдар деп есептейсіздер. Сарбаз, сіздерге де тән адами түйсіктен ада деп қабылдайтындарыңыз қалай? Сіздіңше, ол сонда төмен нәсілді жаратылыс па? Әлде керісінше көктен түскен әлде бір әулие ме? Бәлкім, сіздіңше ерлік деген табиғат сыйы шығар. Немесе шинельмен бірге тізімді белгілеп алынды. Алынды деп жауынгерлікті де қоса тарататын капитан армыстың сыйлығы ма? Мен соғыста жүргелі талай уақыт өтті. Полк командирі болдым. Сондықтан ол бұлай емес деп түйіндеуге хақым да бар шығар деп ойлаймын. Немістер біздің байтақ елге баса көктеп кіргенде неменеге үміт артты деген. Олар танк колонналары бастаған шығыс жорығына өздерімен бірге тірі жан атаулының зәресін ұшырып, құрдай жорғалайтын үрей генералы бірге аттанады деп сенді. 1941 жылы қазанның 15-нен 16-сына қараған түнгі біздің алғашқы ұрысымыз сол үреймен шайқасудан басталды. Ал арада 7 апта өткенде біз немістерді Мәскеуден тықсыртып тастаған сәтте соларға ілесіп генерал үрей қоса қашты. Олар ақыр аяғында мүмкін осы соғыста бірінші рет шығар. Соңынан үрей қуу дегеннің не екенін білді. Біз қазан айының ортасында Москва түбіндегі шептердің ұрыстары басталғанға шейін ешбір айқасқа араласа қоймадық. Қазақстаннан шыққаннан кейін бір жарым ай бойы майданнан 40 шақырымдай жерде бас командированияның резерві құрамында. Қорғаныстың екінші шебі деп аталатын Ленинград облысындағы батпақтарда тұрдық. Қазанның 16-сы күні мен дабыл бойынша батальонда тік тұрғызып, таяу маңдағы теміржол разъезіне кіру туралы бұйрық алдым. Барсақ, жылы вагондар мен платформалар даяр тұр. Тиеліп алып, сол түні жолға шықтық. Қайда? Мұны белгілі бір уақыт аралығында, тіпті батальон командирі менің өзім білуге тиіс демесін. Бізді майданға аттанғандай емес, соғыстан қайтып келе жатқандай әсер биледі. Пойыз аралық бекеттерге тоқтамай, тораптық Балагоя станциясына қарай зымырап келе жатты. Жолда біз үшін түстік ас даяр тұр деп хабарлаған. Алайда әлдекім біздің эшелонды тақымдап асықтыра түсті. Ауқатты таратып үлгермеді. Паровоздар 2-3 минут аралығында алмастырылды. Гудок берілді де қайтадан жөнелдік. Ел жаппай Балагоядан кейін қайда бұрылар екенбіз деп еленгейді. Әлден соң мәлім болған. Мәскеуді діттеппіз. Біздер эшелондар шағын бекеттерде жылдамдықты түсірмей, араға 1,5-2 сағат уақыт салып зулай берді. 316-шы атқыштар дивизиясы. Бізді не үшін, қандай мақсатпен ауыстырады? Белгісіз. Неліктен мұншалықты қарқынмен жеткідік? Мәскеуден қайда? Қандай жолмен шықпақшымыз? Белгісіз. Белгісіз. Әдеттен тыс жүрдектік жұрттың бәрін қатты үрекпітеді. Әйтеуір нақты істі бастайтын болдығау, ұрысқа кірісеміз ау деп елегіземіз.
Біз қазанның 7-сі күні Мәскеуден 120 шақырымдай батыс тұста жатқан Волоколамский таяу орманға келіп түстік. Мені полк командирі станцияға шақыртыпты. Темір жол бойындағы маскировкалық өрнекпен көгала қылып, алаба жақтап боялған қатар-қатар құрсаулы жатаған күмбездер есте қалды. Бұлар жанармай цистерналар еді. Сол сәтте көп ұзамай-ақ сүреңсіз күзгі бұлт аясындағы осынау темір күмбездердің сәл кейінірек жететін тарсыл гүрсіл мен көкжиекті соңырақ торлайтын алапат от түтін құшағында көкке атылып мезетте жоқ болатынын сездім екен. Тақала бергенімде төбесі талқандалып үңірейген терезелерінен қара түтін шұбатыла қалқайып кірпіш қабырғасы ғана қалған станция ғимаратының түпкі жағынан зеңбірек тиеулі ұзыннан ұзақ платформа тізбегін көзім шалды. Мені әлдекім дауыстап шақырады. Қарасам, состав тұсында біздің дивизиядағы артиллерия полкының командирі полковник Малинин тұр. «Көз қырыңызды салыңыз, қашқын», деді ол. «Жақсы мекен?» Ол мені өз еркімен жаяу әскер қатарына ауысқан ежелгі артиллерияшы, батарея командирі екенімді білген сәттен бастап қашқын деп атап кетіп еді. Зеңбіректер зауыттағыдай сырты қарайған арнайы қою маймен қалың етіп майланыпты. Бұлар біздің дивизиялық артиллерияға жаңа ғана жеткізілген қосымша қарудын. «Охо», дедім мен. «Дөңкейген ауырлары да бар екен ғой. Бұл бегомоттарды қамал зеңбіректері ретінде орналастырамыз. Сонда біз ұзақ тұрмақшымыз ба мұнда? Тәрізі осында қыстайтын шығармыз». Мен жабырқан қарап қалдым. «Демек, тағы да тылда, тағы да резервте қалғанымыз ғой». Мен көп ішкері тұста Везьманың арғы бетінде немістердің Мәскеуді қорғаған майданды қақ жарып өткенін, Гитлер бұдан 4 күн бұрын радио арқылы «Қызыл армия талқандалды, Мәскеуге жол ашық» деп хабарлағанын білмейтін едім. Ал бұл кезде Мәскеу қала жиегінен 120-150 шақырым жерде асығыс түрде жаңадан майдан шебін құрып жатты. Кейін ол тарихқа Астананың қиыр шеті атымен кірді. Москва вокзалдарынан ешбір сөз сөйлеу мен оркестр салтанатсыз зақ жай киінген коммунистік батальондар аттанып жатты. Оларға қару-жарақ пен әскери киім жол үстінде берілді. Біз келерден 1-2 күндей бұрын Мәскеу теңізіне Волоколамск арқылы жүк машиналарымен жоғарғы совет атындағы жаяу әскер училищесі ауыстырылыпты. Бұлардан кейін Әлешала мұнда оқу жаттығу зеңбіректерін алып, Москваның қызыл тулы артиллериялық училищесі жіберілді. Мәскеу жауға қарсы тың күш пен жаңа қару-жарақ жөнелтумен болды. Оның ішінде осы зеңбіректер де бар. Полк штабында дивизияға Волоколамск аймағында қорғаныш шебін құрып, орнығуға бұйрық берген айтылды. Маған өз батальонымның бекініс шегі көрсетілді. Біз кешкісін Волоколамскіден 30 шақырым жердегі Руза өзеніне қарай түнгі жорыққа аттандық. Мен оңтүстік Қазақстанның тумасы ретінде ерте түсетін қысқа дағдыланбаған едім. Ал мұнда Мәскеу түбінде күн таңертең қазан айының басынан ақ ызғарланып кетті. Таң бозында дөңгелек ми батпағын шығарған лайсаң жолдың аяздағы қатқағымен өзіміздің батальон учаскесінің ең ауқымды елді мекені Новлянское селосына келдік. Күңгірт аспан аясында қарауытып тұрған аласа шіркеу мұнарасының сұлбасы көзге бірден шалынды. Батальонды село маңындағы орманда қалдырып, мен командирлермен бірге төңіректі барлауға шықтым. Менің батальоныма ирелеңдеп аққан Рузаның жағасынан 7 шақырым жер берілген. Біздің әскери жарғымыз бойынша ұрыс кезінде мұндай аймақ тіпті полк үшінде көптік қылады. Алайда бұған бола алаңдай қоймадым. Егер жау шынымен ертелігеш осында жететін болса, оған біздің 7 шақырымымызда жалғыз батальон емес, 5 тіпті 10 батальон қарсы тұратынына бек сенім, дедім. Маған бекініс шебін осындай есеппен даярлау қажет деген ой келді. Менен
табиғат көркін суреттеуді күтпей-ақ қойыңыз. Біздің көз алдымызда жатқан көрініс әсем бе еді, жоқ пе еді, білмеймін. Топографияда айтылғанындай, баяу аққан арнасы тар розаның айнадай жарқыраған бетінде құдды бір қолмен кескендей жапырақтар қалқып жатыр. Тәрізі осында жазда өскен ақ лалагүл болуы керек. Мүмкін бұл әдемі де шығар. Бірақ өзім үшін дұшпанның өтінуіне оңай, саяз, өте қолайсыз өзен деп түйдім. Алайда өзеннің бергі беткейі таң көт алмайтында етіп қазылған. Балшығынан жаңа түскен күрек іздері жылтыраған тік жарғабақ өзенге төніп тұр. Мұны әскери тілде эскарп деп атайды. Өзеннің арғы бетінен ашық алқап пен жеке тал тарақ, былайша айтқанда ойдым-ойдым орман талғай көрінеді. Қарсы жағалауда орман шеті Навлянская селосынан сәл қиыстау тұстағы бір жерде өзенге тіпті иеміне кіріп кеткен. Орыстың күзгі орманының кескінін белгілеген суретші үшін сол жерден не қажеттің бәрі табылар еді. Бірақ әлгі орын маған мүлде ұнамады. Онда жау біздің шабуылдан қорғанып, өзімізді ұрымтал тұстан соғуға дайындала алады. Құрып кетсін, мұндай қарағаймен шырша. Отау керек бәрін. Орманды өзеннен әрі қарай сырып тастаған жөн. Әрине айтқанымыздай, арамызда ешкім де дәл осында кенеттен шайқас басталып кетеді деп күткен жоқ. Әкеммен бізге бекініс шебін құру міндеті жүктелді. Және оны қызыл армияның офицерлері мен солдаттары ретінде мүлтіксіз орындауға тиісті едік. Жаудан шегіну жайындағы алғашқы сыбыс келесі күні жеткен. Әр жерде дүние мүлкін түгел тастаған бейбіт жұрт босып жүрген көрінеді. Олардың арасында шағын топпен қоршаудан сытылып шыққан жауынгерлер де бар. Солдат шинелімен жүрген ондай кезбелерді бірінші мәрте батальон асханасының қасынан кездестірдім. Бұлар отқа жылынып отырды. Соғысқа дейін шағын құрылыс директоры қызметін атқарған шаруашылық взводының командирі кексе лейтенант Панамарев оларға таңдана қарап тұр. Сол күні асхана кезекшілігінде жүрген аспаздар мен сарбаздар да осы төңірекке шоғырлана қалыпты. Панамарев «Тек тұрыңдар!» деп команда беріп, жағдайды баяндау үшін алдымнан жүгіріп шықты. Мен көз қиығымен отбасында отырғандарға қарадым. Кейбірі орнынан тұрды. Кейбірі жай қозғалақтаған болды. «Бұлар не қылған адамдар?» деп сұрадым мен. Отқасынан беті шұбарлау тәпелтек қызыл әскер бер қарай бір аттады. Қоршаудан шықтық, жолдасаға лейтенант. Мен мұндай сөзді сол күні таңертең бірінші рет естідім. «Қандай қоршау? Қайда?» «Везіме түбінде, жолдасаға лейтенант. Енді олар осында қарай өңмеңдеп келеді. Кім? Кім екені түсінікті ғой. Немістер. Сендер оларды көрдіңдер ме? Қайдан көресің оларды? Минаны бұршақша жаудырады. Немесе тас жолда танкімен жүйткітіп, айналаны оқтың астына алады. Танкілерін байқадыңдар ма? Танкіге? Жолдасаға лейтенант. Кинода ғана жасқан байқарай алатын шығарсың. Ал мұнда қарауға мұрша бар ма? Ол көрсілдетіп, жан жаққа оқ жаудырған сәтте көзің қарауытып естен танасың. Винтовкаң қайда? Өзімде. Бүпітін. Кешіріңіз, жолдасаға лейтенант. Тазаланбаған. Енді қайда барасыңдар? Мәскеуге. Жаңа құрылымға қосыламыз. Біз суыт жүріп, көпшілігін басып оздық. Жолдасаға лейтенант, мен бұларды алып шығу үшін бастап келемін. Москвада шайқасамыз дейді. Қазір кетеміз. Бұл жерде көп бөгілуімізге болмайды. Көп ұзамай-ақ жау осында жетеді. Жолдасаға лейтенант, сіздердің қазаннан дәм татуға рұқсат етесіз бе? Тәштек бойлы секпілбет солдаттың қашып келе жатқандарын жайбарақат мойындай салуы қатты тіксінтті. Жұрт оның сөзіне құлақ түре қалыпты. Мен оның жасағанына қайтадан көз жүгірттім. Бәрі де көптен қырынбаған, жуынбаған. Сол себепті түрлері де түгелдей кір қожалақ. Етіктері мен аяқ ораушындағы баттасқан лай отқасында кеве бастаған.
ешқайсының да шинелдерінде айырма белгісі жоқ. Бәріңде қатардағы жауынгерсіңдер ме? Деп сұрадым мен. Сәл қолайсыздық туындағандай. Бұдан соң біреуі орнынан көтерілген. Бұл мұңды көздері алақтаған 22-лердегі жігіт еді. Мен лейтенантпын, взвод командирімін, деді ол. Мүмкін осы сәтте менің сырт кескінім өзгере қойған жоқ шығар. Бірақ іштей әлдебір соққы тигендей сұмдық тітіркендім. Взвод командирі, лейтенант, қызыл армия офицері, қызыл әскерлермен бірге әлдебір сақа солдатқа ілесіп майданнан қашып келеді. Дәл осы кезде аспаз қорғаушылардың алдында буы бұрқыраған бір гастрөл кеспе көже әкеліп қойды. «Ішіңдер», деді ол. «Енді өлмейсіңдер. Өз адамдарыңа қосылдыңдар ғой. Ауқаттаныңдар». Мен ақырып жібердім. «Тұрыңдар! Лейтенант Панамыров, қашқындарды тұтқында. Қаруларын сыпырып ал». «Винтовкамды бермеймін», деді Шұбарбет солдат. «Тоқтат сөзді. Лейтенант Панамыров, бұйрықты орындаңыз». Сөзімді аяқтамастан Панамыровтың қасын керіп, таңданған кейіппен менің бөлек әлдеқайда көз тігіп тұрғанын аңдадым. Бұрыла қарадым. Батальон асханасына қарай шинель киген бірі қарулы, бірі қарусыз он шақты адам сүйретіле басып әлбеп келеді. Кейбіреулерінің жағасы көтерілді, қолдары қалтасында. Мұндай дағды бізге жат. Тіпті алыстан ақ түсінікті болды. Бұлар менің батальонымның адамдары емес. Олар тақалды. «Не қылған адамсыңдар?» деп сұрадым мен. Естіген жауабым «Қоршаудан шықтық, жолдасаға лейтенант». Бұл күні әдеттегідей өзіміздің батальонның қорғаныс шебін бастан аяқ аралап жүрдім. Күн ызғарлы. Ұшқындаған қиыршық қар шөп түбіне кесек мұз болып жабысып, жыртылған жердің қатқақ табанына ұсақ қырау болып үйіріледі. Түс мезгіледі. Сарбаздар тасада, жартылай қазылған окоптар мен үйілген топырақ сыртында тамақтанып отыр. Шошайған күрек саптар арқылы белгіленген жиекті жағалап келе жатып, «Жоқ жігіттер, жау сендер күткен жақтан соқпайды. Ол күткен жерден келігуді ұната қоймайды» деген сөз құлағыма жетеді. Тықырлаған қасық дыбысы естілді. Үйілген аласа топырақ сыртында қойда түстенушілер, «Ал ол нені ұнатады?» сөз саптауына қарап сұрақ қоюшының қазақ екенін аңдаймын. Айналып өтеді. Сонымен тәмәм. Соңынан оның нені ұнататынын біле жатасың. Тағы да қазақтың дауысы. «Ал одан кейін не істейді?» «Бұл кімнің окопы болды екен? Мына қазақ кім?» Есіме түсті. «Боранбаев. Иә, оның пулемет расчеті осында. Әлде Калимолдин бе? Екеуі де бір пулеметте. Сайтан алғыр, бұл жерде әлі де келімсектерді тамақтандырып жатыр». «Онда бекен бол», деді жаңадан біреу. «Әйтпесе өлгенің. Орманға тығыламыз. Жау ну орманға кіруден сескенеді». Тағы да ақырын ғана қасық тықырлады. Қоршаудан шыққандар менің сарбаздарыммен бірге тамақтануға кіріскен. Және бір бейтаныс дауыс естілді. «Менің жол қапшығым да сонда, кәтелегім де сонда. Қазір дәл осындағыдай ауқаттанып отырғанбыз. Кенет, кенет қаша жөнелдіңдер. Сұмырайлар», деп айқай салғым келді де, әлде бір оймен тежелдім. Анадай жердегі ақтиятты қаланған шым тасынан көкшіл темірі жылтырап пулемет оқпаны көрінді. Және онда пулеметші кезекшілікте отыр. Пулемет магазинне оқтаулы лента кигізілген. «Жақсы атама?» деп сұрадым мен. «Басып қалсаңыз болды, жолдас комбат». Мен тізе бүгіп, оқпанды айнадай жарқыраған өзенге қарай бұрып, шірппен бастым. Пулемет сақылдап оқ бұрқыратты. Осы орында жер қазып бекініш жасағанбыз. Әзірше оқ ата қойған жоқ едік. Бұл біздің шебімізді дүбірлеткен алғашқы атыс болды. Біреу шұңқырдан ытқып шықты. «Дабыл!» деп айқай салдым мен. «Қаруларыңды алыңдар!» Сол бойда сөзімнің жаңғырығындай ащы дауыс естілді.
Немістер! Үн адамның айқайында емес. Немістер шынымен келіп қалғандай, соншама үреймен бір түрлі құмығып шықты. Келесі сәтте әлдекім безе жөнелді. Қалғандары топырлап соған ілесті. Істің бұлай жалғасқанын аңдап та үлгере алмай қалдым. Оның бәрі лездің арасында болған жағдай. Орман алыс еместін, 150-200-дей қадам жерде. Солай қарай сапты. Мен үлгін топырақтың үстіне шығып, қашқындарға аңтарылып қарап тұрмын. Тура бүйірден біреудің жандаусы шыққан. Тоқта! Одан соң боқтап жіберді. Айқай салған қайдан сапете түскені белгісіз пулеметші бұлақ еді. Ол мені көрген бойда мен жаққа пулеметке қарай құстай ұшты. Ет жүрегім елжіреп, қатты толқып кеттім. Сол сәт маған қарай жүгіріп келе жатқан пулеметші бұлақ жақсы көргендей, өмірімде бірде-бір әйелдің өзін сүймеген шығармын. Бір кезде Калимолдиннің тоқтағаны байқалды. Тең қалаушы болып жұмыс істеген станокты пулеметті қақпақтай жауырына опаңай тастай салатын еңгезердей қазақ. Ол үнсіз кешірім сұрағандай басын төмен түсіріп, екі қолын кеудесіне қусырды. Сөйтті де бұлақ ағайырып, маған қарай жылжыды. Одан соң қайырылған көзілдірікті мойын. Соғысқа дейін консерватория аспиранты. Музыка тарихы жөнінде мақалалар жазған адам. Бірақ оны біреу қол созым жердегі орман жақты нұсқап нұқып қалды. Ол тағы да ор қояндай атқа жүгіре жөнелген. Сөйтіп және бұрылды. Содан тоқтады. Қара терге түсіп, қылқиған мойынын біресе маған, біресе орманға бұрып алақтап тұр. Бұдан соң саусақтарымен көзәйнегін тез-тез сүртіп, артқа маған қарай жүгірді. Бұлардың бәрі бір бөлімше, бір пулемет расчет еді. Енді тек бөлімше командира сержант Боранбаевтың өзі жоқ. Жерлесім Боранбаевтың пулеметі шаштастап қолмағыл қайта жинайтын ептілігіне, кәнігі механиктей бұзылған тетікті тез табатынына қарап, алғы риза болатынмын. Кейде Боранбаевты кездестіргенде, мәне, біздің қазақтар да орыстар сияқты механиктер халқына айнала бастадық деп ойлайтынмын. Ал енді олмаған қарайтын беті қалмай, көзіме түспестен зытып отырған секілді. Мен қайтып оралушыларға үнсіз тесіле қараймын. Әрине, өз сарбаздарымның адал жігіттер екенін білетімін. Қазір оларды ұят қысып барады. Бұларды келесі жолы осынша жан азабынан қалай арашылап қаламын? Сұмдық сорақылықтан қалай құтқарамын? Осылардың алдағы уақытта тағы да қаша жөнелмейтініне, тағы да мұндай күйге қалайша тап болғанына түсіне алмай тұрғанына сенім бар ма? Не істеймін бұларды? Азғырамын ба? Әңгімелесем бе? Айқайлап ұрсамын ба? Қамауға алам ба? Айтсаңызшы, қайткенім жөн?